Кеш жарық қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Қазір әлемдегі эпидохол ахуал өздеріңізге белгілі. Статистикаға сүйенсек, шамамен аптасына 2 миллиондай адам вирус жұқтырып жатыр екен. Әсіресе де Еуропада жағдай ушығып барады. Шетелдегі жағдайды бақылап, саралап отырған отандық медицина сала мамандары ковидтің екінші толқынына қатысты түрлі болжамдар жасап жатыр. Ал ел жұртты алаңдатып отырған мәселе екінші толқын бола ма, карантин қашан енгізіледі, тосқауыл бекеттер қойыла ма. Осы сынды көптің көкейінде жүрген сауалдарға жауап алу үшін сала маманын шақырып отырмыз. Таныс болыңыздар. Алматы облыстық тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің бас маманы Айгүл Дүйсенханқызы. Айгүл ханым, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Жаңа сөзімнің басында әлемдегі ахуалды статистиканы келтіріп кеттім ғой. Жіті бақылап, қадағалап отырған шығарсыздар. Індеттің мына қарқын алуын ғалымдар немен байланыстырып жатыр, жалпы не айтады? Жалпы айтатын болсақ, бұл коронавирус инфекция басталғалы бүгінгі күнге жалпы әлем бойынша жұқтырғандар саны 38 миллионнан асып отыр. Оның ішінде өлім жағдайы 1 миллионнан асты. Енді алғашқы үштікте бұл Құрама Штат, Америка Құрама Штатына екінші орында бізде Үндістан, Бразилия мемлекеті, және төртінші орында бізде Ресей мемлекеті, яғни көршілес. Біздің республикаға келетін болсақ... Күніне осы шетелде, мысалы, Ресейдің өзінде күніне 11 мыңнан асып кетті де, жұқтырып жатқандар. Иә, енді қазір барлық ақпарат әлеуметтік жүйелерде толығымен күнделік салынып отырады. Ал енді осы вирустың алғаш басталған кезде, одан кейінде бірнеше рет мутацияға ұшырағаны белгілі. Шетелде екінші толқын жүріп жатыр деп айтып жатырмыз ғой. Қандай да бір өзгерістер бар ма екен? Нақты симптомдарын айтып жатыр ма? Әлде өзгеріссіз бе? Енді жалпы біз көбіне дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының деректеріне жүгінеміз. Әр барлық әлем болып ғалымдар қазір жұмыс жасап жатыр, зерттеу жұмыстары бар. Екінші толқыны деп барлық мемлекет әлем болып дайындық үстінде. Енді жаңа айтып өткен мемлекеттерді алатын болсақ, сондай ма қатты өзгеріс жоқ. Симптомдарында көбіне негізгі сол кездесетін симптомдар дене қызуының көтерілуі, аха әлсіздік, өзін жаман сезу, недомогание дейміз ғой, және иіс сезу, дәм сезу қабілеттерінің жойылуы. Енді әр адамның ағзасына байланысты бұл да, егер де басқа да хроникалық аурулары болатын болса созылмалы, басқа да симптомдар кездесуі мүмкін. Түсінікті. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, 40-01-09 нөміріне хабарласыңыздар. Біз сіздерді қосуға, тыңдауға дайынбыз. Айгүл ханым, енді өзімізге келсек, Денсаулық сақтау министрлігі өткен тәулікте Қазақстанда 83 адамнан коронавирус жұқтырғанын, 4 адамнан пневмония анықталғанын, өкінішке қарай 2 өлім жағдайы тіркелгенін жариялады. Бәрін қоссақ 89 адам. Бұны қалыпты жағдай деп есептейміз бе? Енді салыстырмалы түрде айтатын болсақ, әрине бізде ауру, бұл коронавирус инфекция аурушаңдығының шыңы бізде жаз айларына келді. Жарықтау шегі, иә? Маусым, иә, шілде айына ол кезде 30-40% осы аурушаңдықтың үлесі сол екі айға келді. Енді пик заболеваемости бізде. Жарықтау шегі деп айтамыз, қазақ шегі. Сол уақытпен салыстырғанда ол кезде күніне шамамен 3 мыңнан астам адам ауырса, қазір өзіңіз айтып өттіңіз 89-90-ға жуық, шамамен 100-ге дейін. Бұл да карантин шараларының күшейтілу нәтижесінде осындай жетістікке қол жеткіздік деп ойлаймын. Бұл тұрақты деп айтсақ болады, демеген бұл жағдайды? Тұрақты деп айта алмаймыз. Оған көптеген себептер әсер етуі мүмкін. Қазір біз бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің қаулысына сәйкес барлық объектілерде шектеу шараларының қатаң сақталуын қадағалап отырамыз. Егер де әр азамат өзі
соны сезіне біліп, жауап кешілікпен жаңа айтып өткен қарапай маска кию, ара қашықтықты сақтау көпшілік орындарында, және жаппай шаралар, массовый мероприятия дейміз, сондайлар дүйімдастырмай, қатыспай, осы аурумен күресуде өз үлесін қосса, әрине, үлкен жетістікке осы эпидахуалдың тұрақтануына да бұл үлкен бір үлес болуы әбден мүмкін. Түсінікті. Айгүл ханым, қазір республика бойынша қандай алгоритммен жұмыс істеп жатырсыздар? Біз бірінші кезеңде білеміз, осынша санға жеткенде адам саны, жұқтырған адамдар саны, осындай кезде карантин талаптары күшейтіледі деген сияқты мысалдарды келтіріп отырған болатынсыздар. Қазіргі таңда коронавирус инфекцияның эпиджағдайын, яғни эпидахуалын бағалау үшін негізгі екі көрсеткіш бізде қолданылады. Кешіріңіз, сөзіңіз аузыңызда, бұл сауалға кейінірек сәлден соң жауап берсек болады. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Кеш жарық, біз сіз тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Алматы облысында блокпостар қойылады екен, сол сұрайды. Жақсы, рахмет. Алматы облысында тосқауыл бекеттер қойыла ма дейді? Жаңағы мен айтып жатқан сөзім жалғастырайын, бұл да осы хабарласып отырған аха тығыз байланысты. Бізде эпидахуалға байланысты карантин шаралар күшейтіледі. Яғни жаңағы айтып өткен блокпост та соның біріне жатады. Бізде екі көрсеткішті негізгі пайдалана отырып, бізде эпидахуал бағаланады. Ол 100 000 тұрғынға шаққандағы ауру сырқаттанушылық көрсеткіші, яғни бір арнайы уақытта қанша жаңа жағдай тіркелді. Сол көрсеткішіміз бар. Екінші, бұл репродуктивті коэффициент дейміз. Яғни, науқастанған бір адам қанша адамға ауруды жұқтырады. Бұл екі көрсеткішті есептей отырып, бізде эпидахуал бағаланады. Жаңа айтып өткен репродуктивті коэффициентіміз бізде бірден аспау керек. Бірден аспаған жағдайда эпидахуал бізде. Бізде күнделікті осы коэффициент республика бойынша сараланып отырады, оның ішінде әрине біздің облысымызда бар. Орта соңғы 5 күннің ішіндегі орта есеппен алғанда бізде қазір облыста бірдің шамасын құрап отыр. Яғни бірден асып отырған жоқ. Әрине бұл жылжымалы түрде әр 5 күн сайын бағаланады, кейде бірден асып кету мүмкін, 1.1, кейде дәл 1 болуы мүмкін. Немесе бірден сәл төмен болуы мүмкін, 0.09 деген сияқты солай. Яғни осы екі көрсеткішті біз есепке алатын болсақ, бізде қазіргі таңда эпидемиологиялық ахуал қолайлы, яғни тұрақты деп бағаланып отыр, бірақ нашарлау үрдісі байқалады. Яғни шектеу шаралары кез келген уақытта енгізілуі мүмкін. Жақсы, Айгүл ханым, бізге хабарласқан, тағы да хабарласқан көрермен бар екен. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Амансыздар ма? Сәлеметсіз бе? Мынау ковидтің қашан келетінін, қанша адам жұқтыратынын барлығы жер-жерде айтылып жатыр. Бұның қашан тоқтайтынын мамандар шамамен айта ала ма? Мәселен, кез келген эпидемия, испанка болсын, чума болсын, бір жыл, бір жарым жылдың ішінде тоқтаған еді. Егер Қытай жерінде бұл қараша, желтоқсан айларында басталды десек, қазір бір жылға жуық уақыт болып қалды, бұл Қытайда бәсеңдеп басылды десе де болады. Ал бізде наурызда тіркелген бұл пандемия, ковид қашан басылуы мүмкін? Мамандар осы жөнінде неге айтпайды? Қандай да бір болжамдары бар ма екен? Жақсы, рахмет, түсінікті сауалыңызға. Айгүл ханым, қашан сенші сұрайсыздар, вирус міне тоқтайды деп? Оны барлық кез келген азамат күтіп отырған шығар. Әрине, жаңа айтып өттік, әлем болып барлық ғалымдар жұмыс жасап, зерттеу жұмыстарын жүргізуде. Бұл көптеген факторларға, критерийлерге, жалпы мемлекеттегі экономикаға да көп жағдайға байланысты ғой, тек бір медицина саласына ғана емес. Біздің тарапымыздан айтатын болсақ, ол жаңағы әр адам алдын алу шектеу шараларын қатаң сақтау. Жоқ, кешіріңіз, мен көрерменнің сұрағын жалғай кетейін. Сіздер мысалы қай уақытта шарықтау шыңы болатынын, қай уақытта қанша адам ауыратынын болжау арқылы біліп отырсыздар, мамандар. Ал осы қашан тоқтайтынын болжау мүмкін бе? Оны да болжап көруге бола ма? Оны да болжауға бола әрине. Ол да жаңағы біз айтып өткен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының болжамы бойынша.
қазіргі таңда әртүрлі деректер бар. Енді оны толығымен ашып айту қазірге ертерек шығар. Себебі екінші толқын болмау дегенде бір дерек айтылады, болмау мүмкін дегенде. Екінші толқын басталуы мүмкін деп айтады. Енді екі... Екі үшті пікір бар, иә? Бұл мәселеге қатысты. Қазір аха шешіп айту әлі ғалымдар айтқан жоқ ондай әлі шешім. Мысалы, қазір жаңа айтып жатырмыз, өзге елдерде екінші толқын басталып кетті деп жатырмыз. Бізге келмеу де мүмкін ғой? Әбден мүмкін. Жақсы түсінікті, енді сіз жаңа көрермен хабарласқанға дейін айтып қалдыңыз. Жағдай кез келген уақытта өзгеруі мүмкін, кез келген уақытта карантин талаптары күшейтілуі мүмкін дедіңіз. Сонда қазір біздің облыста, өзіміздің облысқа келсек, Алматы облысында тәулігіне қанша адамнан жұқтырып келіп жатып жатыр емханаға? Орташа есеппен бізде 3-4 жағдай тіркеліп отыр. Орташа есеппен соңғы 2 аптаны біз салыстырмалы түрде айтамыз. Соңғы 2 аптаны салыстыратын болсақ, КВИ аурушаңдығының өсу қарқына бізде бір деңгейде 2 аптаны салыстырған кезде 0,1% құрап отыр. Және де жаңа репродуктивті көрсеткішіміз бар. Енді жаңа айтып өткен тағы да қайталап өтсем, жаз айларына қарағанда әрине ауру бірнеше есе төмен. Төмен 3-4 адам деген тым 3-4 адам деген тым аз жаз айларында бізде күніне. Сондықтан да болар, иә, 150 жағдай тіркелген. Аха, сондықтан да болар, иә, бізде қаулыда өзгеріс жоқ, иә. Соңғы рет 18-ші қыркүйекте қаулы шыққан болатын, онда карантин талаптарын жеңілдету туралы айтқансыздар. Сол қаулымен әлі келе жатырмыз ғой біз. Сол қаулы әлі өз күшінде, бірақ қазіргі таңда бізде сол қаулыға өзгерістер енгізу қарастырылып жатыр. Яғни осы жаңа айтып өттік қой, эпидахуал тұрақты болғанымен нашарлау үрдісі байқалады деп. Яғни кейбір объектілерде жұмыс уақыты қысқартылуы мүмкін. Ол тамақтану объектілері, жалпы қоғамдық тамақтану орындары, моншалар, сауналар, осылардың жұмыс уақыты шектелуі мүмкін. Енді қоғамдық көліктің жұмыс уақыты ол әлге қарастырылды. Жаңа қаулы шамамен қашан, қай уақытта шығуы мүмкін? Бір аптаның көлемінде шығып қалуы мүмкін. Жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, жаз айларында күніне 100-150 адамға дейін жұқтырған жетті деп, ал қазір 3-4 адамға. Бұл немен байланысты? Тек қана мына карантиндік талаптармен байланысты ма, әлде бұған ауа райының басқа да факторлары әсер ете ме? Иә, бұған көптеген факторлар әсер етеді. Себебі біздің облысымыздың өзін алатын болсақ, бізде сол айларда өсу қарқыны жоғары болса, басқа облыстарда мүлдем ауру жаңа біздік дәл қазіргі жағдай сияқты күніне спорадикалық жағдай дейміз ғой, 4-5 жағдай ғана тіркеліп отырады. Ол бір облыстың өзін алған күнде де. Яғни ол жерде көптеген причины дейміз ғой, көптеген себептер бар. Ол ауа райының да себебі болуы мүмкін, природно-климатический фактор дейміз, табиғи факторлар. Ол қаншалықты адамдардың сана-сезімі, дайындығы, шектеу шараларының қаншалықты сақтауы, оған да әсер етеді. Оған әр түрлі жағдайлар әсер етеді. Әр түрлі жағдайлар әсер етеді. Дайындығы, медиумдардың дайындық барысы, сол нысандардағы біздің жаңа айтып өткен бас мемлекеттік санитариялық дәрігердің қаулыларын, талаптарын қаншалықты сақтайды. Қазір кезде өздеріңіз байқасаңыздар, көбісі бетперде кимей жүреді. Ол дәрине 5 симптомды түрі де бар ғой бізде. Сол өзінің науқас екенін білмей, басқа да сау адамдарға ауру жұқтыру мүмкін. Жаңа бетпердеге қатысты айтып жатырсыз. Министр, денсаулық сақтау министрі де айтып қалды. Алдағы жағдай бетперде тағу тақпауға байланысты деп қалды, иә, бұл жамдарында. Осы тұрғыдан алғанда санитарлық гигиеналық талаптарды сақтауды күшейту талабы қойылып жатыр ғой. Әрине. Осы тұрғыдан алғанда бетперде жағын қамтамасыз ету жағы қалай? Енді бізде қазір біздің департаментпен облыстағы медициналық ұйымдардың дайындығы тексеріліп жатыр. Арнайы мобильді топтар құрылды. Әрине, бірінші толқындағы кемшіліктер, қателіктер. Кемшіліктер, иә, сол кездегі жағдаймен салыстырғанда дайындық әлдеқайда жақсы.
әлі бізде толық қорытынды жасалған жоқ. Себебі 20-шы осы айдың 20-сына дейін бізде әлі бұл жұмыс жалғасуда. Енді жаңа мониторингқа қатысты айтсақ, бетперде тағу тақпауды кім қалай қадағалап жатыр? Бұны жалпы қадағалау мүмкін бе? Жалпы осы мониторинг топтың жұмысына тоқталсақ. Бізде біздің департамент және жергілікті атқарушы органдарымыз бар, полиция департаментімен бірлесе облыста 120-дан аса мониторинг топ құрылды. Бұл топ күнделікті барлық нысандарда, меншіктік нысанына қарамастан барлық объектілерде осы қаулының талаптарының орындалуы тексеріледі. Көптеген әрине күнделікті кемшіліктер анықталып жатады. Сол кемшіліктерге байланысты айыппұлдар салынады. Және жабылған да бізде нысандар бар. Осы топтың жұмысын, қадағалау топтың жұмысын жандандыруды президент тапсырған болатын, е? Осы тұрғыдан қосымша бір жұмылдыру жағы қарастырылып жатқан жоқ па? Өйткені бүкіл облысты қадағалау, бақылауда ұстау осынша топқа аздық етпей ме? Жоқ, енді 20 аудан болса бізде 122 топ басқа да облыстармен салыстырғанда жеткілікті, енді ең басты сапалы. Өйткені ол тек қана біздің департаментке байланысты емес қой, жаңа айтып өттік қой, бірнеше мекемелер, мемлекеттік органдардың бірлесе атқаратын жұмысы қой. Бұл мониторинг топтың жұмысы күнделікті біздің облыс әкімінің орынбасарының тікелей қадағалауында, күнделікті селекторлық кеңесте бұл жағдайлар бойынша есеп беріледі, тапсырмалар беріледі. Жақсы, түсінікті. Енді мына зертхана жұмысына ойыссақ, өзіңіз білесіз, індет асқынған шарықтау шегіне жеткен тұста зертханалардың жұмысы біраз көп күтіп қалды адамдар. 10-12 күнге дейін жетіп кетті. Енді екінші толқын бола қалса, осы олқыл қайталанып жүрмей ме? Я дұрыс айтасыз, бұл да бізде қазір қадағалауда негізгі мәселелердің бірі. Бізде қазір жалпы облыста ПТР тестілеу дейміз ғой, коронавирус инфекцияға ПТР зерттеуін жүргізуге 6 зертхана жұмыс істеп жатыр. Шамамен оның тәуліктік қуаты 3700-ден аса зерттеу жасайды. Қосымша тағы да мына осы екінші толқынға байланысты тағы да 2 зертхананың ашылуы көзделіп отыр. Жоспар бар арнайы, барлық аудандар сол жоспарға сәйкес сынамаларын жеткізіліп, тиісті арнайы контингент бар. Сол контингенттер бізде тексеріліп отырады, сынамалар жеткізіліп. Бұл да жоспардың орындалуы күнделікті жіті қадағалауда. Күнделікті әр ауданның қанша жоспарын қалай орындауы жаңағы айтып өткен барлық жиналыстарда бізде талқыланып отырады. Енді тестке келсек, ПТР тесттен бөлек жалпы тестті қайдан аламыз? Жаңағы бір рет қолданатын тесттер. Экспресс тестілер бойынша енді мен дәл қазір шешіп айта алмаймын. Осы індет басталғалы бізде шамамен 1500-ға жуық экспресс тестіміз ғой келді. Ол бізде шекарада қолданылып жатыр. Яғни автобекеттерден өтетін жолаушылар бар, жүргізушілер, көлік жүргізушілері, соларды зерттеуге арналған. Бірақ ең негізгі бізде золотой стандарт дейміз ғой. Бұл әрине ПТР зерттеудің нәтижесі. Соның нәтижесі ең дұрыс, ең қолайлы. Түсінікті, Айгүл ханым, енді эфирдің уақыты да аяғына жетіп қалған екен. Ендеше мына эпидемиолог маман ретінде аурудың алдын алуға қатысты қысқа нұсқа бір кеңестеріңіз, кеңес беріп өтсеңіз. Әрине, оны осы студияда да мен бірнеше рет айтқан шығармын. Осы індет басталғалы ол әр азамат өзі осы ауруды мен күресуде өз үлесін қосып, жаңа атап өткен шектеу шараларын сақтанса, яғни көпшілік орындарына бармау, жиын тойлар бар, сол көпшілік шараларына қатыспау, қатысқан жағдайда жаңа қаулыда көрсетілген адамдар саны содан аспау, соны әркім өзі сезінсе, және бетперде кию тәртібін қатаң ұстау, ара қашықтық ұстау, үйде болсын, туған туыс барлық жерде жеке бас гигиенасын сақтау, яғни
қолды сабындап жуу, қолды антисептиктермен өңдеу. Сақтанғанды сақтайды деген бар, иә? Айгүл ханым, бүгін арнайы уақытыңызды бөліп эфирге келгеніңізге көп рахмет айтамыз сізге. Сау болыңыздар, ауырмаңыздар. Қадірлі көрермен, осымен тікелей эфирді аяқтаймыз. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.